Тасбақалар шекара асып кете жаздады. Оңтүстік Қазақстан облысында шекарашылар тасбақа контрабандасына тосқауыл қойды. Сарыағаш теміржол станциясында тоқтаған жүк пойызын тексеру барысында құжаттарда көрсетілмеген 7 қапшық табылған. Қызыл кітапқа енген кішкентай тасбақалардың саны 1330, жалпы салмағы 280 келі тартты. Тексере келе бұл жәндіктердің иесі жоқ болып шықты. Вагонға да қалай тиелгені белгісіз. Қазір шекара қызметі мен тәртіп сақшылары тексеру шараларын жүргізіп жатыр. Біздің бір болжам бойынша солар тасбақалар Қазақстан Республикасының арқылы Ресей Федерациясына өткізбекші болған. Ресей Федерациясында ресторандарға таратпақшы болған. Сол тасбақан бойынша қазіргі процессуалдық әрекеттер біткен соң біз зоопарктарға береміз.